Тікелей эфирде информбюро. Дәл қазір әріптесім Лаура Биғали әзірлеген «Жұлдыздар жарқырайды» жобасын көріңіздер. Әншілер бақсы балгерге сене ме? Мен өз басым сенем. Көріп келген нәресте сұрап барған Мырзахан Маханов қарғыс естіп қайтқаны рас па? Он жерден он орап қарғысаңызда, Құдайдың алдында сіз ешкім емессіз деп бетіне айтып сол. Ал бақсыға барған Қайрат Әділгерей неге күлкіге қалды? Өмір өтіп барадай, бізге қарамай, жүрек отып боп жанадай, сізге қарамай, бір болайық арманай, мәңгі қалқамай. Әнші Құдайберген Бекш үлкен сахнада, лық толы залда жеке кеш өткізген соң бір апта ауырып, төсек тартып қалады екен. Оның себебін әнші концертте өзін жек көріп отыратын адамдардың жаман энергиясының әсері деп болжайды. Адам баласы болғаннан кейін ол тіршілік. Мысалы, бір кісінің энергетикасы менен иньян дейді ғой, плюс минусы жақсы сәйкес келіп, сол кісімен аяқ астынан сөйлеп келесің. Бір кісі саған ештеңе істемесе де сол кісіні бір жек көресің. Е болмаса әнші ретінде де мені де жек көріп тұратын адамдар бар. Ол сондай ол табиғи заңдылық. Сондықтан мен өз басым көз өту дегенге мен кей кезде сенемін. Дегенмен Құдайберген қанша жерден ауырып қалса да бақсы балгерге аттап баспапты. Әншінің өзі ем-дом жасап өз өзін жазып алады екен. Сөздің шындығы керек, ол бақсы балгерлерге мен бармаймын. Өзім Құран оқығаннан кейін Әл-Фатиханы 7 рет оқимын, Құл Хуалланы оқимын. Сондықтан өзім, мысалы, концертке шығардың алдында да өзім сондай Құран оқып, сөйтіп шығамын. Президентке зар болдым деген жігіттер квартетінің әншісі Мырзахан Маханов осыдан 2 жыл бұрын көріпкелге барғанын айтады. Алайда көріпкел әншінің қалауын дөп басып айтпақ түгілі, оны қарғап, сілеп, қуып жіберген. Анжерге барсақ сүйек, тоғыз көз, бәлеші бөлінді министрмен сақ жайып тастаған бар деген. Сөйтеді бірде мен оқыды. Құдай өз кешінен ол тура оқыды ма, тура оқымады ма, бірақ енді азды көпті білетініміз бар ғой енді. Жарайды енді өзі оқыған сол шығар, білімі сол шығар деп міндемей отырдым, соңында бәрін оқып болды да. Сонан мен алдында отырамын, сол маған кел бер жақында деді. Жақсы деп жақындадым. Сөйттім де былайынан тамырымнан ұстайды, қолдан тамырдан ұстап, сенің екі балаң бар екен. Сонымен қолымды тартып алдым да қағып жібердім да, сіз не айтпыз дедім да. Сонымен шошып кетті өзі. Осы оқиғадан кейін Мырзахан көріпкел бақсы балгерлерге мүлдем сенбейтін болған. Қара жер сенен қорықпаймын, айзағанда жазда шөп шығар. Ал дәстүрлі әнші Алма Аманжолованың бір кездері қолына қаттап көз жарасы шығып, домбыра шерте алмай қалған. Сол кезде Алма халық емшісіне жүгінген екен. Көз жара қаптап кеткен кезім болған. Осы қайбір 2000 жылдың басында ғой деймін. Кәдімгідей көз сияқты көз жара шықтық қолыма. Емделмейді, жазылмайды. Иә, домбырамен айтқанға жарамай қалды. Перне бассам ауырады кәдімгідей. Сол кезде енді қазақи емге арқа сүйегенім рас. Ешқандай дәреге кеткен жоқ. Ана кәдімгі көз сияқты болып қарашығы суланып тұрады ғой қазақи еммен. Әзер дегенде бір жарым айдың ішінде анау құрғап, қабыршақтанып түсіп жазылды. Жақында Инстаграм үшін бақсы балгерге барған блогерді сынғалған танымал актер Қайрат Әділгерей жұрттық қарқ қылды. Үш күн болды Инстаграмдағы прямой эфирім банға түсіп қалды. Қарған адам пожалуйста жазған. Енді ана өткенде Мамасита несінен айырылып қалды, аккаунтынан айырылып қалған кезде бақсы балгерге барды. Актердің әзіл ретінде түсірілген видеосы 230 мыңнан астам қаралым жинап, 7 мыңға жуық пікір жазылған. Инстаграммен өлдің ба? Инстаграммен көріп бедің! <с
Жұлдыздардың өмірі, олардың ешкімге ашпаған сырын ашатын Жұлдыздар жарқырайдының толық шығарылымдарын мына жерден көре аласыздар. Еліміздің елеулі оқиғаларынан құлақдар болғыларыңыз келсе, Информбюро 31 арнасына жазылып, лайк басып, пікір білдіре аласыз.